Өкінішке қарай сол нәрсені көп адам, көп өзіміздің отандастар түсінбейді. Ұлтына байланысты емес, өзіміздің қазекеңдер де бар арасында. Тілді не қыласың сен, ана экономикалық жағдайды айт, ананы айт дейтін. Кейде арамызда сондай бауырларымыз бар өзіміздің. Енді олар туралы не деп айтамыз? Олар адасып жүрген шығар деп ойлаймын мен, іштейші. Енді тілге көп нәрсе байланысты. Енді ол үшін аға былай ғой, жоғары жақ еш уақытта жоғары жақтан бастамаймыз. Бірінші біз нені бастаймыз? Тамырдан бастауымыз керек. Тамырдан бастасақ өзімізден бастаймыз. Үйдегі тәрбиеден, тәлім тәрбие, бала шағын тәлім тәрбиесінен бастаймыз, өзімізден, тілден бастаймыз. Екінші, ана ауылда газ жүргізіватса, мектеп жүргізіватса, мен байқадым, 2-3 мектепті байқадым. Ауылдың адамдары тонайды, барады да алады. Жоғары жақтағылар да жеп жатыр ғой дейді. Сол кезде не, жоғары жақтағылар жесе сен де жейсің бе? Сен аласың ба? Біз халықпыз, бұл өзіміз үшін керек. Наоборот, сол екі кіріп салғанша соны барып қалашы жібер, ертерек бітсін деп. Сол кезде біз қазақ болып өнеміз. Сөзін мен қанша байқағаным, біз бизнес ашып или бір магазин ашсақ келетті сұрайды, қарыз қалады. Басқа ұлт болса соған келетті бәрі жабылып саудасын жүргізеді. Сондықтан қазақ қазаққа қашан бет бұрамыз? Жаңағы өнеркәсіпті көбейту керек бізге. Біріншіден өнеркәсіп, екіншіден стабильность, тұрақтылық. Жұмыс тұрақтылығы жоқ. Жастарымыз бүгін таксист, ертең құрылысшы, ертең арғыны саудагер. Ол